Армысыздар, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретілеріңіз. Павлодарда егде кісі ер адамның тамағын пышақпен орып өлтірді. Қанды қылмыс қалай болған? Күдікті ұсталды ма? Қарағандыда жедел жәрдем жүргізушісін соққыға жыққан азамат енді екі бап бойынша жауапқа тартылмақ. Неге сотталушының үстінен тағы бір қылмыстық іс қозғалды? Таразда бүтін бір отбасы көлікпен ашық жатқан жылу магистралінің шұңқырына құлап зардап шекті. Оқыс жағдайға кім кінәлі? Тексеріс басталды. Газға уланып жарақат алған. Астанада тұрғын үйден өрт шығып екі адам зардап шекті. Азаматтардың жағдайы қалай? Павлодарда жұрттың көзінше ер адамды пышақта бөлтірген күдікті қамауға алынды. Жаға ұстатарлық жайт күндіз Мүкенов көшесіндегі үйдің ауласында болған. Әлеуметтік желіге тарап кеткен бейне жазбадан жерде қансырап жатқан адам мен қолында пышағы бар егде кісіні аңғаруға болады. Тұрғындардың айтуынша, бұл үйлердің аумағында ішімдік ішіп, бұзақылық жасайтындар көп. Оқиға орнына жеткен дәрігерлер бригадасы жарақат алған ер адамның өлімін тіркеген. Қазір кісі өлтіру фактісі бойынша іс қозғалып, күдікті ұсталды. Астанада тұрғын үйден өрт шығып, екі адам зардап шекті. Сарыарқа ауданындағы екі қабатты баспананың шатыры қызыл жалынға оранып, сол жерде тұратын 89 жастағы қария газға уланып қалды. Ол дереу жедел жәрдем қызметімен нөмірі бірінші көпбейінді қалалық ауруханаға жеткізілген. Сондай-ақ тілсіз жауды сөндіруге келген төтеншелікте жарақат алды. Құтқару кезінде оның басына ауыр зат түсіп зақымдалған. 2001 жылы туған азамат қазір нөмірі үшінші көпбейінді қалалық ауруханада жатыр. Жедел жәрдем қызметімен нөмір үшінші көпбейінді қалалық ауруханаға жеткізілді, нейрохирургтың қарауынан өтті. Сонымен қатар өрт болған жерде жалпы тексеруге жатпайтын екі күйген дене табылды, олар полиция қызметкерлеріне берілді. Таразда оқыс жағдай. Қала көшелерінің бірінде жөндеу жұмыстары жүріп жатқан жылу магистралінің шұңқырына автокөлік құлап кетті. Темір тұлпар ішінде жүргізуші мен оның жұбайынан бөлек 3 айлық және 6 жастағы 2 бала болған. Жарақат алған 3 жолаушы ауруханаға жеткізілді. Жергілікті полиция қызметінің хабарлауынша Lexus автокөлігінің жүргізушісі жол белгілерін елемей құрылыс алаңына өткен екен. Сөйтіп айналасына қоршау қойылмаған 4 метр тереңдіктегі орға түскен. Қазір құбыр қазушы компанияға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ал жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Айта кетейін, Тараздағы М1 жылу магистралі 80%-ке тозған. Сондықтан орталық көшелерде сол желіні жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Құрылыс нысанының басына осы Төле би көшесі бойында тиісті шектеу белгілері, жол белгілері қойылған. Қазір кезде тиісті медициналық көмек шаралары көрсетілуде. Енді бұл құрылыс алаңына жүргізуші тыйым салынған белгілерге қарамастан кіруіне байланысты әкімшілік құқық бұзушылық жауапкершілігі қаралатын болады. Жыл басынан бері Шымкентте скутер мінген 108 жеткіншек жол апатына түскен. Жазғы каникул басталғалы бұл көрсеткіш тіпті көбейді. Өйткені қалада қос дөңгелекті тізгіндеген оқушылардың қарасы қалың. Өңірдегі әріптесім Назерке Күбасова шаһардағы жағдайды айтсын. 20 жастағы шымкенттік Иманғалидің мотоцикл тізгіндегеніне 2 жыл. Содан бері курьер қызметінде жүр. Алғашында қос дөңгелекті көлік айдағанын жақындары құптамаған. Күн көрудің қамына кіріскен жігіт ата-ана қарсылығына қарамастан мопед тізгіндеуді тоқтатпапты. Ол әріптестерінің арасында 15 жастағы жеткіншектердің де барын жасырмайды. Кейбір жаңағындай адамдар болады, жаңағындай жолда қысып кетеді, менсінбейді, или болмаса қалай айтсам болады, жаңағы сигнал беріп, енді аузына келгендерін айтып кетеді дегендей. Электрасын жолда айдап жүргендерді көрдім. Дастапқы сет кейбіреулері жаңағы тек әшін жолда қызық үшін жүреді. Негізі электросамокатты 16 жастан жоғары, ал мотоциклді жол жүру құжаты барлар ғана тізгіндеуге рұқсат. Бірақ Шымкентте оны елеп жатқан ешкім жоқ. Мысалы, мұнда жол бойында электромопед тізгіндеген кішкентайларды жиі көресіз. Өкініштісі, сол каникул басталғалы олардың жол апатына түсуі жиілеген. Жазғы каникулда көбейіп жатқаны рас. 5 айда тек жарақатпен келген науқастар саны
9 мыңнан асады осы жарақат бөліміне келген науқастар. Соның ішінде 416-сы жол көлік апатынан. Или жол көлік болмаса, жол көлік оқиғасынан деп айтамыз. Сол жол көлік 416-ның 108-і қазір айтамыз ғой скутер деп. Электромобиль бар, сол скутер бар. Сонда сол көліктерді мініп көшеге шығып кеткен жасөспірімдер. Кейінгі кездері қала ішінде мотоцикл жүргізушілерінің де қатысуымен жол апаты көбейіп барады. Жылдамдықты асырып, ережені елемегендердің жан тапсырғандары да аз емес. Осылай деген полиция департаменті енді рейдтік жұмыстың қатаңдайтынын айтады. Егер де мопед және электросамаға жүргізушілері жол жүрісі ережелерін қатаң бұзатын жағдайда, олар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615-ші бабымен жауапқа тартылатынын ескертеміз. Скутер мініп апатқа ұшыраған оқушылар арасында қайғылы жағдай тіркелмепті. Алайда алған жарақат өте ауыр. Балалардың бірі бас ми жарақатын алса, енді бірінің аяқ қолы сынып жатыр. Кейбірінде аталған үш жағдайда кездеседі. Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Шымкент. Жалғастырамыз. Алматы жұртшылығы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрында көрнекті қоғам қайраткері ғалым Мұрат Әуезовпен қоштасу рәсімін өткізді. 81 жасында өмірден озған шығыстанушы дипломатты ақтық сапарға шығарып салу үшін марқұмның туыстары мен қазақ зиялылары, министрлік пен әкімдік өкілдері жиналды. Қаралы жиында мемлекет басшысының көңіл айту хатын президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев оқыды. Ал марқұмның жаназасы театр алаңында шығарылды. Кенен білім мен кемел ғылым жолында өлшеусіз үлес қосқан қоғам қайраткері жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақстанның халықаралық дәрежедегі беделінің артуына өзінің саяси қоғамдық істерімен зор үлес қосты. Ғибратты ғұмыр кешіп, кемелде кемеңгер әке жолын лайықты жалғаған Мұрат Мұхтарұлының жарқын бейнесі мен қадірлі есімі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Марқұмның иманы саламат, жаны жәннатта болсын. Қасым Жомарт Тоқаев. Заңғар жазушының ұлы Асылдың сынығы ұзаққа созылған сырқаттан 81 жасында өмірден озды. Ғалым 1943 жылы 1 қаңтарда Жамбыл облысы Мерк ауылында дүниеге келген. 1965 жылы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің Шығыс тілдері институтын филолог-шығыстанушы мамандығы бойынша аяқтаған. Мұратты анасының құрсағына біткен күннен бастап аялаған адам Мұхтар Әуезов. Алтын балам, алтын балақай деп әлі хат танымаған баласына талай хат жазған. Міне сол алтын баласы әкесінің сенімін ақтады. Осыдан 63 жыл бұрын 61 жылы Мұхтар Омарқұлұлы Әуезовті шығарып салған жоқ сияқтымыз. Дәл бүгін шығарып салып тұрған сияқтымыз. Өйткені мұқаңның соңынан ерген алтын тұяғы ортамыздан кетіп бара жатыр. Мұрат Мұхтарұлы 1981-1990 жылдар аралығында Қазақ фильм киностудиясында бас редактор, Қазақстан жазушылар одағының көркем аударма және әдеби өзара байланыстар жөніндегі алқасының басшысы, Қазақстандағы Мир телерадио компаниясының көркемдік жетекшісі болып қызмет етті. 2003-2006 жылдары ұлттық кітапхананы басқарды. Қазақстан парламентінде депутат ретінде де осы тәуелсіз елдің заңдарын шығаруға ат салысты, Невада семей сияқты қоғамдық қозғалыстарға да белсене үн қатып отырды. Қоғамның қандай мәселесі болса да өзіндік пікірін, көзқарасын ашық айтып, азаматтық белсенділік танытып жүрді. Қазақстанның Қытайдағы алғашқы елшісі болып та қызмет атқарған қайраткер уақыт байланыстырушы жіп қайту үшін кету сынды монографиялардың авторы. Мұрат сияқты адамдардың ғұмырында үш уақытта толмайды. Оның орнына басқа адамдар келеді, бірақ Мұрат Әуезов сияқты бола алмайды. Сондықтан біз орын толмас өкініштеміз.
Как человека, который очень ценил свободу. Әкем еркіндікті жақсы көретін және адам бойындағы білем ғылымға деген құштарлық, ізден сияқты қасиеттерді ерекше бағалайтын. Ол өмір бойы жаңашылдыққа құштар болып келді, жаңа нәрсені білгісі келіп тұратын. Қатарлас, құрдас, достарына, жастарға сол жинағанын бөлісу үшін асығатын. Мен ол кісіні қаншама адам есіне алып сағынатынын білем. Ағамыз біздің арқамыз болған деген адамдарды да көрдім. Қайғыға ортақтасқан барлық жанға алғысымды білдірем. Мұрат Мұхтарұлы Райымбек даңғылының бойындағы зиратқа, әкесі Мұхтар Әуезовтің қасына жерленді. Өлмейтұғын артында із қалдырған ғалым ғұмырдың есімі халық жадында мәңгі сақталмақ. Өзге ақпарат. Ұлы Отан соғысының ардагері Шәңгерей Жәнібеков 100 жасқа толу мерейтой аясында бірінші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаев президентпен премьер-министрдің сәлемімен құттықтауын жеткізіп, ардагерге марапатын арнайы табыстады. Сіз соғысты бастан өткеріп, бейбіт күнде қоғам игілігі үшін маңызды салаларда еңбек еттіңіз деген мемлекет басшысының құттықтауында өскелең ұрпақ үшін ардагердің жүріп өткен жолы өнеге екені жазылған. Шаһар басшысы да ақсақалдың абыройлы қызметін атап өтіп, жауынгерлік ерлігі үшін алғысын білдірді. Осыдан 2 жыл бұрын 100 жылдық мерейтойыңызда жеке өзім келетінімді айтқанмын деген қала әкімі ардагерге лайықты құрмет көрсету міндет екеніне тоқталды. Сонымен қатар батырды ғасырлық мерейтоймен құттықтауға арналған іс-шарада ұйымдастырылды. Онда әскери қызметкерлер мен әкімдік өкілдері, қоғамдық бірлестіктер ардагерге ізет білдіріп, оның соғыстан кейін жасаған ерністеріне де тоқталды. Үлкен мереке, үлкен той, бұл Шәңгерей Жәнібековтің өмір жолы, ол артына келе жатқан ұрпақтарға елге үлкен үлгі. Талай шыңдардан өтіп, соғыстан өтіп, елге келіп, елде қажырлы еңбек етіп, арттан қалған ұрпақтарға үлкен үлгі болған. Шәңгерей Жәнібеков 1942 жылы Қостанай медициналық училищесін бітіргеннен кейін кеңес әскері қатарына шақыртылған. Екінші Украин және Брянск майдандарына қатысып, Кременчук, Украина, Молдова, Аустрия, Венгрия және тағы басқа аймақтарды азат етуге қатысты. Елге оралғаннан кейін Қазақ КСР министрлер кеңесі төрағасының орынбасары қызметін атқарып, мәдениет, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамсыздандыру мен спорт қозғалысын дамыту мәселелерімен айналысты. Я вам всем желаю доброго здоровья. Барлық отандастарыма шын жүректен мықты денсаулық пен жақсылық тілеймін. Көрсетіп жатқан құрметтеріңізге рахмет. Ер жүрек, отанына адал ұрпағымыз көп болсын. Елімізде әрдайым бейбітшілік болсын. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Бірнеше пышақ жарақатын салған. Атырауда азаматтық некедегі жұбайын өлтіруге оқталған ер адам іздестіріліп жатыр. Әйелдің жағдайы қалай? Қазақстанда тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заң күшіне енді. Енді жұдырғала жүгіргендер мен балаларға қорлық көрсететіндер қандай жазаға тартылады? Жүлде қоры 3 миллион теңге. Алматы телеарнасы ұсынған «Шырқа Қазақстан» бағдарламасына өтінім беру 4 күннен кейін аяқталады. Талап қандай? Келе эфирде жаңалықтар. Атырауда азаматтық некедегі әйеліне пышақ сұққан азамат әлі табылған жоқ. Сондықтан полиция қалада бақылауды күшейткен. Ал зардап шеккен келіншек дәрігерлердің бақылауында. Оқиғаның мән-жайын өңірдегі әріптес айтсын. Адам шошырлық оқиға 9 маусым күні болған. Салтанаттың түнгі ауысымда жүріп, дәретханаға барған беті сол еді. Жұдырығы жуан азамат әйелді алдымен бірнеше рет тепкінің астын алып, кейіннен мойнына пышақ сұғыпты. Үш айдан бері дүкенде оператор болып жұмыс істейтін салтанаттың әріптестері күйеуін бұған дейін бір-екі рет жұмысқа келгенде ғана көрдік, ерсі мінезін байқамадық дейді. Жеке таныс емеспін, былай білемін, бірақ күйеуінің келіп жүретінінен хабарым бар, ішімдік ішкенінде көрмеппін. Ал салтанат жұмысына жауапты ашық жарқын келіншек, жұмыста ешқашан ерсі қылық танытпады. Оқиғаның өзін бейне кадрдан ғана көрдім. Салтанаттың мінезі ашық, сабырлы, жұмысына тиянақты дейді әріптестері. Қазір 33 жастағы келіншектің жағдайы ауыр деп бағаланған. Дәрігерлер оның мойнының қатты зақымдалғанын айтады. Мойын ашық жарақат болып тұр. Соң байланысты бір жақ қол аяғы әлсіз,
қозғалыстар шектелген, мойынға өлінсі ота қажет емес. Тек кешенде терапиялы ем алып отыр. Қазір жағдайында келгенін болып тұрақты. Күдікті кенжекке шабуыл жасаған соң оқиға орнынан тайып тұрған. Қазір 29 жастағы азаматтың қайда қашқаны белгісіз. Ал полиция қызметкерлері аталған іске қатысты сот медициналық сараптамасының тағайындалғанын айтады. Күдіктінің жеке басы анықталып, күдіктіні ұстауға бағытталған жедел іздестіру кешенді шаралары жүргізілуде. Сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Қазіргі таңда күдікті мен жәбірленушінің бұрын азаматтық некеде тұрғандығы анықталды. Өзге ақпарат тергеу мүддесіне сәйкес жариялауға жатпайды. Әзірге ер адамның мұндай қадамға не үшін барғанын ешкім білмейді. Ал жәбірленуші есін жиған. Дегенмен қимыл қозғалысы қиын дейді дәрігерлер. Жәнібек Қалым, Жұлдыз Қайрат, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Қазақстанда тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заң күшіне енді. Қоғамның қызу талқысына түскен құжат жақынына жұдырғала жүгіретіндердің жазасын қатаңдатуға бағытталған. Сонымен қатар кәмелетке толмағандарға жыныстық сипатта қорлық көрсететіндер өмір бойына бас бостандығынан айырылады. Заң туралы толығырақ Өмір Серікбекұлы түсіндіріп берсін. Жыл басынан бері тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 34 мың өтінім түскен екен. Полицейлердің сөзінше бұл сан азайып келеді. Мәселен, былтыр 5 айдың ішінде отбасындағы жанжалға байланысты 43 мың адам тәртіп сақшыларына хабарласыпты. Кеше күшіне енген заң жанұясында жанжал шығарып, жұбайына жұдырғала жүгіретіндерге тұсау қоюға бағытталған. Енді денсаулыққа қасақана зиян келтірген үшін әкімшілік кодекстегі екі бап алынып тасталып, қылмыстық кодекске енгізілді. Яғни оның жазасы күшейтілетін болды. Кроме того, атап айтсақ, 50 тәулікке дейін қамауға алу жазасы қарастырылған, немесе 200 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Қазір бұл мөлшер 800 мың теңгеге жуықтайды. Бұдан бөлек сотқа ерекше талаптар аясында агрессорды үйінен уақытша қуу құқығы беріліп отыр. Сондай-ақ оны психологиялық көмек алуға мәжбүрлей алады. Мұндай істерде жәбірленушінің арыз беруі міндетті емес. Көрген кісінің куәлігі немесе суреті, видео дәлел болса жеткілікті. Қатаңдатылған заң бойынша енді кісіні суицидке итермелеген адам 5 жылдан 9 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал балаларға қатысты жыныстық сипаттағы зорлық-зомбылық көрсеткендер және өлтіргендер өмір бойына темір торға қамалады. Сонымен қатар балаларды ұрып соққан жағдайда тараптардың татуласуы да алынып тасталды. Бұрын осындай істердің 30% жәбірленушінің кешірімімен жабылып келген екен. Мектепте бұзақылықты көрген мұғалім болған жағдайды құқық қорғау органдарына хабарлауға міндетті. Сенатор Амангелді Толамисов заң тек жазалауды көздемейді. Құжатта отбасын сақтап қалуға да басындық берілген дейді. Осы отбасылық жаңағы зорлық-зомбылықты жаңағы алдын алуға байланысты содан зардап шеккен азаматтарды қолдау үшін әртүрлі жағынан, яғни заңды жағынан, құқықтық жағынан, психологиялық жағынан, моральдық жағынан, әлеуметтік жағынан қолдау үшін жаңағы отбасылық орталықтар ашылайын деп отыр. Олардың барлығы өңірлерде ашылады, яғни бұғанға дейін дағдарыс орталықтары жұмыс істеп отыр, сонымен қатар енді отбасылық орталықтар ашылады. Сондай-ақ осы заң аясында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы арнайы құрылым жасақталып жатыр. Ол Ішкі істер министрлігіне қарасты болады. Айтпақшы, енді өмірлік қиын жағдайға тап болған адам 111 нөміріне хабарласа алады. Бұл шұғыл нөмірлер қатарына енгізілген, яғни мобильді байланыс жоқ жерде де қоңырау шалып көмек алуына мүмкіндік бар. Жалпы әйел адам құқықтары, бала қауіпсіздігі мен отбасындағы зорлық-зомбылық мәселесі биылған емес, әлемде 2017 жылдан бастап көтеріліп келеді. Сол жылдан бері қарай бұндай заңды Біріккен Араб Әмірліктері, Мысыр, Конго, Марокко және Монголия елдері қабылдап тастады. Ал Қазақстанда Қасым Жомарт Тоқаев президент болып сайланғалы бері тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заңды қатаңдату мәселесі жолдау сайын айтылып келген еді. Осылайша барша адамның құқығын қорғайтын құжат ақыры қабылданды. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Қарағандыда жедел жәрдем жүргізушісін соққыға жыққан азаматқа қатысты іс прокуратураға қайта жолданды. Енді ол екі бап бойынша жауапқа тартылады. Яғни сараптама нәтижесінде жәбірленушіге қол жұмсаған Нұрболат Дәкебаевқа тағы бір қылмыстық іс қосылды. Тақырыпта тілші тарқатсын.
Қоғамда үлкен резонанс туғызған оқиғаның нүктесі бүгінде қойылмады. Онлайн режимде өткен сот отырысында айыпталушы тарап істі болған Нұрболат Тәкебаевты ақтап алуға тырысты. Адвокаттар тіпті жанжалдан кейін жәбірленушінің жаттығу залында спортпен шұғылданып жатқан бейне жазбаларын ұсынып, жарақаты жеңіл болған деген алға тартты. Алайда сот сараптаманың қорытындысына сүйеніп, бейне жазбаларды есепке алмады. Әрі прокуратура Тәкебаевқа қатысты қылмыстық кодекстің 107-ші бабының 1-ші бөлігіне сүйеніп, денсаулыққа қасақана орташа ауырлықтағы зиян келтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғады. Кейіннен мемлекеттік айыптаушының ұсынысымен іс прокуратураға кері қайтарылды. Ал Нұрболат Тәкебаевты қамауда ұстау мерзімі тағы бір айға ұзарды. Комиссия азамат Төреғали Берікқалиұлынан бас миының шайқалуы түріндегі жабық бас сүйек, ми жарақаты мен мұрын сүйектеріндегі жабық сынықтарды анықтады. Қабақтың терасты гематомалары, сол жақ көзден қан кетуі және маңдай аймағында көгерген жара бар. Мұның барлығы денсаулыққа орташа ауырлықтағы зиян келтірген. Айыпталушы Нұрболат Тәкебаевтың адвокаты жедел жәрдем жүргізушісінің өзі сотталушымен жанжал шығарып, кейін оқиғаның видеосын ғаламторға жариялаған. Солайша жұртшылықтың назарын аударды деген далға тартып отыр. Бұған дейін тергеу органы күдіктіні күш көрсетіп, бұзақылық жасады деп айыптаған еді. Ал судья қылмыстық іске әлі де тереңнен үңілу қажет деген ұйғарымға келді. Органам уголовного преследования. Айыпталушыға бұзақылық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған еді. Күдіктіні тағы бір ай қамауға алу кезеңінде енді екі қылмыстық бапты қосып, істі қайта қарау керек. Әлихан Бөкейхан ауданының прокуратурасы осы уақыт ішінде тиісті жұмыстарды атқаратын болады. Естеріңізге сала кетейік, атышулы оқиға осыдан 5 ай бұрын Қарағандыда болған еді. Жедел жәрдем жүргізушісіне күш көрсеткен күдікті бірнеше күн бойы жасырынып, қыстаудан табылған. Жалпы соққының астында қалған жүргізуші мен айыпталушы арасындағы даудың түйіні бір айдан соң тарқауы мүмкін. Әзірге сот аталған істі тағы бір мәрте сүзгіден өткізбек. Мақсат Бисенаев, Айнұр Бексұлтанқызы, Алматы телеарнасы, Қарағанды облысынан. Аққу дәмханасын жаңғырту аясында нысанның тарихи келбетін сақтап қалуға тырысамыз. Кафені қайта қалпына келтіру жобасына жауаптылар осылай дейді. Мамандардың сөзінше қайта бой көтеретін тамақтану орны жаңашыл әдіс тәсілдермен салынады. Тақырып дәріптесім Гүлмарал Изатқызы толықтырады. Атаңызға айналған Аққу дәмханасы биыл күзде ашылады. Қайта жаңғырту аясында іргетасы қаланып жатқан нысан бұрынғыдай бір қабатты болмақ. Алайда заманға сай құрылыс ескеріліп, жаңаша әдіс тәсілдермен бой көтереді. Восстановим фасад, как он был раньше. Нысанның қасбетін, есік терезелерін дәл солай қалдырамыз. Әрине барынша тарихи келбетін сақтап қалғымыз келеді. Суреттерінің эскиздерін қарап шықтық, бірақ кей жерлерінде заманға сай өзгерістер болуы мүмкін. Мебель, декор, освещение. Біз дәмхананың ішіндегі жиһаз, безендіру және жарықтандыру сияқты дүниелерді қаз қалпында қалдыруға тырысып жатырмыз. Басты мақсатымыз тарихи һәм заманауи үлгіні ұштастырып, қала тұрғындары мен қонақтарының көңілінен шығу. Жауаптылар дәмхананың жазғалаңы болатынын айтады. Сондай-ақ техникалық қажеттілік пен инфрақұрылым үшін жертөле салу жоспарланған. Қазіргі уақытта экологиялық, сейсмикалық әртүрлі талаптар бар ғой құрылыста. Сол құрылыс талаптарын барлығына сәйкестендіріп, жобаны жоспарлап, қазір іске асырып жатырмыз. Құрылыс материалдары, дизайн барлығы заманауи болғанымен, біз тарихи келбетін сақтап қалуға әрине үлкен күш салдық. Қайта жаңғыратын кафенің айналасына жасыл желек отырғызу мәселесі де ұмыт қалмады. Онда ақылған жапырақты ағаштар мен емендер егіледі. Өз кезегінде олда жақсы микроклимат қалыптастыруға сеп болады. Гүлмарал Изатқызы, Адель Ақжаркенова, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Алматыда зейнет жасындағы адамдарды жұмысқа орналастыруға арналған алтын жас бағдарламасы іске қосылды. Оның ерекшелігі жалақының 50% жұмыс беруші төлесе, қалғаны жергілікті бюджет қаражатынан субсидияланады. Бұл туралы қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Бауыржан Жаубасов мәлімдеді. Алтын жас бағдарламасына өтінім 2026 жылға дейін қабылданады. Ал мамандықтардың толық тізімі әлі жасалып жатыр екен. Басқарма басшысы игі бағдарлама зейнеткерлердің сұранысы бойынша ұйымдастырылып жатқанын тілге тиек етті. Бұл бағдарлама 3 жылға жасалып отыр. Біріншіден 24-ші жылы біз 500 азаматтарды, зейнеттегі азаматтарды жұмысқа қамтимыз деп жатырмыз. 25-ші жылы 1000 азамат, 26-ші жылы 1500 азамат жұмыспен қамтылады. Пилоттық режимде 24-ші жылды қазір жұмысты бастадық. Арғарай оның егжей-тегжей мәселелерін тағы да қосымша айтып отырдым боламыз.
Алматы телеарнасы ұсынған «Шырқа Қазақстан» бағдарламасына өтінім беру 4 күннен кейін аяқталады. Күзгі маусымда көрерменге жол тартатын талант шоу жанрындағы музыкалық жобаға 18-45 жас аралығындағы үміткерлер қатысалады. 100-ден жүйрік шыққан жеңімпазға 3 миллион теңге көлемінде сыйақы табысталады. Өзге де өнерпаздар марапаттан кенде қалмайды. Айта кетейін, ән сайысында Бағым Мухиденова, Тамара Асар, Еркеш Хасен сынды тәлімгерлер талапкерлерге бағыт-бағдар береді. Арнамызда бұрын-соңды болмаған бұл мега жобаға қазірдің өзінде 300-ге жуық адам өтінім беріп үлгерген. Бағын сынаймын дейтіндер болса, 21 маусымға дейін төменде көрсетілген телеграм нөмірге өтінім жібере алады. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм, аман сау болыңыздар.